Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді балалардың тағамы қытырлақ фри жасайтын боламыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, лайк, комментарий менен қолдауыңызды білдіріп отырсаңыздар. Ең алдымен картобымызды жуып тазартып аламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай біркелкі қалыңдықта соломка етіп кесіп аламыз. Кесілген картоптарымызды салқын суға салып қоямыз. Суын 3-4 рет ауыстырып, жуып аламыз. Бізге картоптың крахмалы кету керек. Сол себепті 3-4 рет суын ауыстыра отырып, осылай салқын суда бір шама уақыт ұстаймыз. Содан соң суын төгіп, үстіне сарымсақты майдалап тураймыз. Немесе теркадан өткізуге де болады. Сарымсақ өте жақсы дәм береді, сол себепті сарымсақты салған дұрыс. 1 шай қасық тұз саламыз. Кез келген приправа, үйіңізде қандай приправа бар, соны пайдалануға болады. Және паприка қостым, 1 шай қасық. Сосын жақсылап араластырып аламыз. Қоспалар картопқа сіңу үшін 5 минутқа қойып қоямыз. Сосын өзінің суы шығып, қазір көріп тұрғандарыңыздай видеода осылай түбіне суы бөлініп шығып тұрады. Енді табамызға май құйып, қыздырамыз. Қызып тұрған майымызға картопты аздап саламыз, қызарғанша қуырып аламыз. Бірден көп салмаңыз, себебі картоптар бір-біріне жабысып қалады, қызармай, қытырлақ болмай қалады. Сол себепті аз-аздан салып қуырып бастаймыз. Сарымсақ үгінділері бетіне шығып кетсе, сүзгіштің көмегімен алып тастауға болады. Барлығын осылай бір-бірлеп қуырып аламыз. Дайын болған фриімізді тарелкаларға салып, дастарханға тарту етеміз. Ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер, балаларыңыздың сүйіп жейтін тағамы. Достар, арнаға тіркеліп қолдап отырыңыздар, алдағы уақытта бұдан да жақсы рецепттермен сіздермен бөлісетін боламын. Рахмет, ас болсын.